21-ші ғасырда тек қаржылы еңбек қана қазақстандықтардың әл-ауқатын арттырып, жаңа сапалы өмір жетістігіне жеткізеді. Елдегі индустрияландыру шарасы қарқынды дамып, өз ісінің шеберлері еңбек ететін өндіріс пен кәсіпорындар саны көбеюде. Еңбек елі – бұл біздің қоғамның негізін қалыптастыратын тұлғалардың еңбек көрінісі. Мен 2013 жылы бастап 2 жыл шамасындай осы күре жолдық медициналық құтқару пунктіне жұмысқа тұрдым. Негізінде арманым десе де болады осы құтқарушы қызметі. Жалпы жұмысымыз жаман емес. Мына қызметіміз өте халыққа керек қызмет. Басты мақсат мынау Қазақстан бойынша, республикамыз бойынша 40 күре жылдық құтқару пунктіміз бар, жұмыс істеп тұрған. Сол әр облысымыздарда үш-үшеуден шоғырланған. Басты мақсат мынау жол апаты оқиғасы орын алған жағдайда жедел медициналық қызмет көрсету. Құтқару қызметтері болып табылады. Жол оқиғасы болған аварияның машинасын жүргізушілер немесе тағы басқа жолаушылар қысылып қалған жағдайда біз оны дәрігеріміз бірінші барып оның қал жағдайын біліп, агар да аяқ қолы бір жері қысылып атса, оны біз құтқарушылар біз оны жаңағыдай құтқарып машинаны қиып, қысылып қалған жерінен босатып алып шығып, әрі қарай медициналық көмегімізді жалғастыра береміз. Мен міндетіме, құтқарушы міндетіме кіретін мынау бір авариялық жағдай болған жағдайда барып, дәрігер бірінші себеп дәрігер барып, науқасын дейміз ғой, жаңағы қысылып қалған адамның авариялық жағдайын соны біледі. Содан біз қысылып қалып, қиналып жатқан жағдайда біздің құрал саймандар, арнайы құрал сайманымыз бар машинамызда. Сол арқылы құтқарушы қызмет соны барып, біз алып шығамыз. Бір дәрігер, бір фельдшер, бір диспетчер, құтқарушы және құтқарушы жүргізуші бар. Психолог тұрғыдан қарағанда жалғыз мен емес, сол жаң бригадамыз бәріміз тігі деген. Себебі барған жерде қан көреміз, өлімде болып атады. Дегенмен соған көз қарасын түзу, мына салқынқандылықпен және ана командалық және айтып отырмын, жаң командалық жұмыспен. Біздің жұмыс тәртібіміз бір айдың ішінде 2 ауысымдық бригадамыз бар, 15-15 күннен тәулігінен. Сол мына 24 сағат бойы жұмыста боламыз. Біз азан түн кеш демейміз, негізінде бәріміз дайын отырамыз. Бала кезімде де бір арманым болып еді осындай құтқарушы дегенмен. Сол бір арманыма келдім ба деймін, дегенмен соның арқасында өсіп еңбектеніп жатырмын. Бәріне де айтарым, сол істеген жұмысын оңды, оң көзқарастықпен, салқынқандылықпен бәрі дегендей болады деймін.